Ұлттық биотехнология орталығы коронавирусты дәл әрі тез анықтайтын жүйе жасады. Қазір ол бойынша вирусты инфекция болуы мүмкін деген науқастардан сынама алынып, зерттеулер жүргізілуде. Диагностикалық жүйе аз ғана уақыттың ішінде дайындалды. Оны білім және ғылым министрлігі қаржыландырған. Бұл туралы бүгін Қазақстан ғылымын дамытудың өзекті мәселелер атты секциялық отырыста айтылды. Мы очень оперативно это сделали. Біз жылдам жұмыс істедік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирус инфекциясы туралы ақпаратты шамамен 10 күн бұрын жариялады. Біз 1,5 аптаның ішінде жүйені дайын қылдық. Бұған дейін экспериментті жүйе болған, соны жетілдірдік. Қазір Алматыдағы орталық рефинанс зертханада сараптама жасалып жатыр. Егер адамға тән инфекция анықталса, әрі қарай денсаулық сақтау министрлігі жұмыс істейді. Сараптама нәтижесі туралы да сол министрлік айтады.